Не іздеп келдік? Сол іздеп келген нәрсемізге сауап, дұғамыз қабыл болады ма? Иншалла сол қажылық амалымыз қабыл болса, ертең қиямет күні сол қажылардың қатарында тұрып, Аллах Тағаланың дидарını көру мүмкіншілігі бола ма деген бір жақсы ниеттермен келе жатырмыз. Иншалла Аллах Тағала баршаларымыздың сол қылатын алдағы қажылық амалдарымызда біздерге Алла күш қуатпен бірге ықылас берсін, және де сабыр берсін. Мына сол жағымызда қазір мына Курант сағат көрінді, 5-ке 10 минут қалған екен. Соның қасында Кааба, мына қызыл үйлерде ескі меккеліктер бар, сырттан келген әжнәби халықтар тұрады. Осы Меккеде қызмет қылатын. Ләббайк Аллах.